Хабар агенттігінің Қарағанды облысындағы тілшілер қосыны алтын сұңқар сыйлығының бас жүлдесін жеңіп алды. Бүгін бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне орай Қарағанды облысы әкімінің дәстүрлі сыйлығы жылдың үздік журналистеріне тапсырылды. Солардың ішінде байқауға әуелде 137 үміткер қатысқан. Іріктелген ең үздік 10 адам бұл күні марапатталып, қомақты ақшалай жүлде алды. Жыл бойы үздік хабарлар мен өткір мақалаларын жұрттың ықыласына бөленген қаламгерлер мамандыққа адалдық, ауыл тақырыбын үздік жариялағаны үшін алғашқы қадам секілді 11 аталым бойынша марапатталды. Ал Қарағанды журналистикасын дамытуға қосқан үлесі үшін деп аталатын арнайы жүлде хабар агенттігінің Қарағанды облысындағы ұжымына берілді.